Қазақ қызы намысым сыңғырлаған сезімдей. Әжелейін ою тек сан емес, ол тарих. Керемет! Әр өнекте ананы алақаны бар. Кел бірге ойнайық. Құпия сасын өсті ғой, қандай әдемі. Ажат, білежің қандай әдемі. Анашым апайды, сенде шашпауың қандай әдемі. Саламатсың апай. Амансыңдар ма қыздарым? Ой, қандай керемет. Бұл жерде ұлттық өнердің иісі сезіліп тұр ғой. Міне қараңдаршы, мен сендерге не әкелдім? Құрт! Дұрыс айтасыңдар қыздар. Бұл құрт екен. Бұл қазақтың ұлттық тағамы, ақтан жасалатын құрт тағам екен. Ал осы құрт тағамымен ойналатын ұлттық ойынды білесіңдер ме? Ойнағылары келе ме? Ендеше бәріміз ұлттық ойын мыршым деген ойынды ойнайық. Дайынсыңдар ма ойынға? Онда құралдарыңды жинап, ортаға шеңбер жасап отыра қояйық бәріміз. Қыздар, мыршым ойыны мынандай кішкентай құрттармен ойналады екен. Ойынның шарты: қыздар шеңбер жасап отырамыз, ортаға бір қыз бала шығады да теріс қарап көзін жұмып отырады. Тыңдап отырсыңдар ма? Қалған қыздар көзін жұмып отырады. Сол кезде мен ойын бастаушы ретінде бір қыздың аузына құртты салам. Кімнің аузында екенін ешкім білмейді. Ортадағы қыз көзін ашқанда бәріміз бірге мыршым деп айтамыз. Сол кезде ортадағы қыз кімнің аузында құрт бар екен байқап табуы тиіс. Ойнап қараймыз ба? Кел аяла, ортаға шық. Қалған қыздар барлығымыз қатысушылар боламыз, Қалғанымыз күшті жинақтап отырамыз. Аялдарлар көзін жұмып отырады. Қалған қыздар тып-тыныш отырамыз. Яма? Мен ойын бастаушы ретінде бір қыздың аузына құрт салам. Оны сендер айтпауларың керек аялаға, Енді аяла қыздарға қарай ғой. Ал бізде мыршым-ай, кімді табар екен? Бәріміз бірге? Мыршым. Ал енді аяла қара, қыздардың бәріне қарадың ба? Тағы бір рет айтайықшы. Мыршым. Ал енді сөйлемейміз. Аяла кімнің аузында екен құрт тауып алшы. Айтшы. Дұрыс па Айшат? Аузында құрт бар ма? Дұрыс тапты, қол соғамыз. Тағы да ойнаймыз ба? Орныңа отыра ғой сен. Кел, ортаға Хадиша шықсын. Шықты. Қалған қыздар тып-тыныш отырамыз. Ал мен ойын бастаушы ретінде бір қыздың аузына құрт салам. Үндемей отырамыз. Біз Хадишаны шатастыруымыз керек, қыздар. Мыршым екен-ай, кімді табар екен-ай? Бәріміз бірге айтайықшы. Мыршым. Кім айтпай отыр? Мединаның аузында деп ойлайын, дұрыс па? Дұрыс екенін тапты, өте жақсы. Отырамыз орнымызға. Қыздар, сендерге ұлттық ойын ұнады ма? Ұнады. Қыздар, мынау құрт сабырлықтың, төзімділіктің белгісі. Ертеде әжелеріміз жолға шыққан жолаушылардың жанына құртты салып жіберген екен. Олар жол бойы жеп барған екен. Құрттың дәмі қандай? Тәтті. Әрбір ұлттың тағамында тәрбие бар екен, балалар. Сабырлық бар екен, төзімділік бар екен. Дұрыста отырамыз. Ұлттық ойын, ұлттың жаны. Ұлттық тағам, ұлттың қаны екен, қыздар. Ендеше бәріміз бірге дастархан жайып, ұлттық тағамнан дәм татайық.